Arma jırçılık, Eferde Postscriptum bağdarlaması studiyada Bahtgül Tülühan kızı. Memlekettik kizmet jüyesinin kalıptasuında memlekettik kizmetçilerden kasibiligi men qatar adeptiligi öte manızdı. Memlekettik kizmetçilerden jumısı, is ariketti men kizmettik adebi ünemi, halıqtın jalpı jawaptı memlekettik kizmetçilerden odayı nazarında. Bugünkü xabarımızda Qarağandı oblısı aumağındağı memlekettik kizmetçinin adebi jayında әңгіме өртем студиямыздын қонағы әдеп жөнінде кеңестің мүшесі Қарағанды облысы бойынша прокуратура органдары ардагерлер ұйымының төрайымы Мұстафина Рабиға Құсайынқызы. Рабиға Құсайынқызы, студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Рабиға Құсайынқызы, міне әдеп жөніндегі кеңес тарапынан мынау мемлекеттік қызметшілердің әдебіне қатысты мәселені нақтылауда, жалпы шенеуніктерше шенеуніктердің әдеп деңгейін арттыруда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әдеп жөніндегі кеңестің мүшелері мынау мемлекеттік органдар халықтың мемлекеттік органдарға деген сенімін нығайтуда, одан қалды қарым-қатынаста мәдениеттікті артыру жөніндегі жұмыс бағытында және де мына заң бұзушылықтарды болдырмау, соның алдын алу бағытында көптеген тұрақты түрде жұмыстар атқарады. Атап айтқанда, мына мемлекеттік қызметтер органдардың арасында, қызметшілер арасында көптеген түсіндірме жұмыстары, мына қолданыстағы заңнамалардың қағидаларын түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Мемлекеттік қызметтің артықшылықтары туралы және де көптеген мынау әдеп, қызметтік әдеп жөніндегі талаптардың барысы, солардың қағидаларын түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Одан айта кетейін, мынау тұрақты түрде жыл бойында әдеп жөніндегі кеңес мүшелері не аудан, қалалыққа барып, соларға сол жердегі мемлекеттік қызметшілер арасында түсіндірме, жаңағы заңнамалардың талаптарын түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Және де сол жерде тұрғылықты жердегі адамдардың кездесу жүргізіп, сондай тікелей мемлекеттік қызметшімен тікелей халықпен жүздесіп, дидарласып, мәселені уақытылы өз орнында талқылайды дейсіз. Отырылады. Міндетті түрде, тұрақты түрде. Мысалы, 2023 жылы мына жаңағы қала, аудан, ауылдық округтерге бару жұмысының жоспарына сәйкес біз мына Шиет ауданы, Ақтоғай ауданы, Бұқар Жырау, Абай аудандарына бардық. Одан Шахтинск қаласына барып жаңағыдай мемлекеттік қызметшілермен кездесіп, дидарласып, одан тұрғылықты жерлердегі адамдармен сөйлесіп, кездесу ұйымдастырдық. Рабиға Құсайынқызы, сіз прокуратура органдарының ардагерісіз. Бүгінде Қарағанды облысы бойынша прокуратура органдары ардагерлер ұйымының төрайымысыз. Осы ретте мынау сіз мемлекет қызметте көп жыл істеген еңбек тәжірибеңізді салыстырып отырып, қазіргі ахуалға қатысты пікір қоссаңыз. Мәселен, мемлекет қызметшінің тәртібі бұрынғымен салыстырғанда жалпы жақсарды ма, қай бағытта кемшілік бар, қай бағытта топтан озып, сондай бір көңіл қуантарлық ахуал қалыптасып жатыр? Әрине, бұл жөнінде біз жылдан жылға өзі қорытынды жасаймыз. Қарап отырсақ, сол өткен жылға қарағанда кейінгі жылдары тәртіптік жауапкершілікке тарту мынау қызмет жаңағы мемлекеттік қызметшілердің саны азаюда. Бұл қуантарлық жағдай. Әрине, бұның барлығы себебін айтсақ, жаңағы заң талаптарын дұрыс орындап мемлекеттік қызметшілер, соларда бұзушылық фактілері азаюына байланысты соған тіреледі. Ал енді былай мысал ретінде айтсақ, мысалы 2023 жылы 2022 жылға қарағанда тәртіптік жауапкершілікке тартылған адамдардың саны 16%-ға кеміген жалпы. Ал енді оның ішінде жаңағы қызметтік тәртіпті бұзған адамдардың саны 50%-ға дейін кеміген екен.
ол өте қуантарлық жағдай. Сосын енді мысалы, басқа да жағдайларды алсақ, тәртіптік жауапкершілікке мысалы 695 мемлекеттік қызметші тартылған, оның ішінде жергілікті атқару органдарынан 475 адам, ал орталық атқару органдарынан 220 адам тәртіптік жауапкершілікке тартылған екен. Енді сосын тағы да айтсақ, мынау этиканы бұзған үшін бір 10 шақты адам тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Және мемлекеттік беделін түсірген үшін 2 адам жаңа тәртіптік жауапкершілікке тартылған екен. 2023 жылы. Енді бұл алдыңғы өткен жылдармен салыстырғанда барлық бағыттар бойынша айтарлық кемі отыр. Кемі отыр. Ол енді жаңағы біздің тараптан жүргізілген жұмыс және де жаңағы біздің мемлекеттік істер жөніндегі агенттіктің департаментінің адамдарының жұмыстарының нәтижесі деп білуге болады. Рабиға Құсайынқызы, жалпы мемлекеттік қызметшілер қандай құқық бұзушылықтар, қандай бұзушылықтар үшін жауапқа тартылады? Әрине, мемлекеттік қызметшілер олар да адам біріншіден. Олар енді жаңағы мемлекеттік қызметке түсер кезінде көптеген шектеулерді қабылдайды, құптайды. Сосын енді оның ішінде әдеп кодексінің талаптарын олар оқиды, жаңағыдай танысады, соларды жібермеуге, келешекте өз жұмысында жібермеуге тырысады. Бұл жаңағы әдеп кодексінің талаптары бұл міндетті түрде қызметке түсетін адамдарға міндетті түрде таныстырылады. Ол ереже ретінде. Ал оның жаңағы әдеп кодексінің қағидалары әрине қиын емес, бәріне түсінікті. Оған былай қосымша түсініктеме жүргізуге қажеттілігі жоқ. Қалай айтқанда, адал тәртіпті өз ісінің маманы болып жұмыс істесең ешкімде, мысалы, бет алды кінә тақпайды, халық та риза, міне бақылаушы орган сіздер тараптарыңызда. Сондай бір кем-кетік мәселеге бойла осын неге былай істедің деген сауалдар туындамайды. Туындамайды. Әр адам өз ісіне жауапты болса болады. Өз ісіне дұрыс, жаңағы әдептік кодекстің қағидаларына байланысты жұмыс атқарса, ешқандай құқық бұзушылықтар орын алмас еді. Дөрекілік көрсетіп, жаңағы мемлекеттік қызметке кір келтіретін фактілері болса, әрине болуы мүмкін болады да, өзі өте аз, бірақ болады, өмір қой бұл. Сондықтан олардың барлығы жаңағы мемлекет әдептік кеңесінің отырысында қаралады, олардың жауапкершілігі әрине талданады. Қалалық жерлер, ауыл аймақтағы әкімдер мәселесі, ауыл аймақтағы мемлекеттік қызметшілердің осы әдебі, қызметтік этика, қызметтік норманы сақтау мәселелері сіздер тараптарыңыздан қарастырыла ма, әлде бұл аудандық деңгейде қарастырыла ма? Жоқ, бәрі бізде. Барлығы сіздерге, қандай да бір? Барлығы бізде қаралады. Мына ауылдық округтің жаңағы әкімшілікте қызмет атқаратын, егер адамдар жөнінде сондай материал түссе, құқық бұзушылық, сонда олар бәрі бізде қаралады. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда мемлекеттік қызметшілердің әдебі турасында әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы әдеп жөніндегі кеңестің мүшесі, Қарағанды облысы бойынша прокуратура органдары ардагерлер ұйымының төрайымы Мұстафина Рабиға Құсайынқызы. Атап өтейін, заңның Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметкер жөніндегі қызметі жөніндегі заңның және де сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимыл туралы заңның, одан әдеп кодексінің талаптары сақталмай, жаңағы мемлекеттік қызметшілер тарапынан сақталмай, егер сондай дөрекілік мемлекеттік қызметке кір келтіретін іс-әрекеттер болса, олар жауапқа тартылады. Жауапкершілігі олардың қаралады. Ал енді осы ретте ең алдымен сөгіс, одан кейін қатаң сөгіс, осындай шаралар қолданылады ғой. Жоқ, онда қатаң сөгіс, сосын мынау ескерту, сосын жұмысынан төмендету, жұмыс қызметінен және де жұмысынан босатуға дейін қаралады. Ол жаңағы не тәртіптік
жоопкерчилиги ар түрлүү. Ол жаңагы истеген заң бузуулуктарга байланыштуу болот. Мен тагы да бир токтола кететиним, мынки жаңагы 9 адеп кеңесинин отурусу жүргүзүлдү дедим. Онда каралган маселелер, онун ичинде жаңагы 2023 жылдын боюнда каралган материалдар 45 болду. Отурста сонун 40ына жолго профилактикалык сипаттагы материалдар, ал 5эу гана тартиптик заң бузуучулуктар материалы каралды. Ягъни көрсөңүз, энди азайып келет былтыркы 2022 жылга карса. Сонда бир жыл ичинде 5 мемлекеттик кызматкерге катышканы, сондай тартиптик жоопкерчилик маселеси каралды. Мисалы жаңагы 2023 жылы 124 жеке кабылдауын жүзөгө асырды. Айттым го, жаңа жеке кабылдау жумуштарын жүргүзөбүз мен жаңагы адеп жөнүндө кеңеш мүшөлөрү. Сонда онун барысында 174 азамат кабылданган экен. Онун ичинде 28-ы көчпөлү, жаңагыдай эки ауданга барып, башка аудандарга барганда көчпөлү кабылдаулар. Сондай эле кеңештин кызмети мынау бүкаралык акпарат беттеринде де, телевизия саласында да, радиода да, одан калды мынау интернет ресурстарында да материалдар орналастырат. Энди биз купия түрдө ол жаңа карадык, кеттик демейбиз. Онун барлыгы жаңагы халыкка тааныштырылат. Сондуктан да деп ойлойм, халыктар билип, түшүнүп, кажеттилиги мынандай заңнын талаптарын орундауда, булжутпай орундауда олардын өз миндетин түшүнүүү нын аркасы деп ойлойм, жылдан жылга адамдардын заң бузуучулуктарынын саны азайып жаткандары. Сондуктан сондай жумуштар аткарылады. Рабига Кусайынкызы, жана жалпы былтыргы жылкы жумуш корутундусун жалпылай айтып өттүңүз, мына тартиптик кеңеште каралган иштер де азайып жатыр. Энди кубакып кубанычтабыз. Дей турган мен мына өткөн 2023 жылды калай корутундуладыңыздар? Корутундулаганда биз энди осы 2023 жылы 9 мәжіліс өткіздік жаңаға деп жөндегі кеңестің. Оның екеуі көшпелі түрде жүргізілді. Мынау Абай ауданында, Бұқар ауданына барып. Және де бір айтып кететін жағдай, ол жаңағы әдеп жөніндегі кеңестің отырысы жүргізілгеннен кейін сондағы мемлекеттік қызметшілермен кездесу, олардың жұмыстарының барысы туралы, қандай сұрақтары бар, қандай арыздары бар, қандай жетістіктері бар, жетіспеушіліктері бар, соларды қараймыз. Одан сол жергілікті тұрғындардыңды қабылдап, олардың қандай сұрақ, арыз, жаңағы өтініштері бар екен, соларды білеміз. Сондықтан бұл көшпелі түрде жүргізілген отырыстың пайдасы жақсы. Оның негізі адамға деген мысалы барғаннан кейін олар да білет, мінекей көшпелі түрде келіп атыр. Әдеп жөнінде кеңес былай-былай шығып, нақты мәселені көзімен көреді екен деп. Көзімен көреді. Сондай да тіпті халықпен де жүздесіп жатыр. Халықпен де жүздесеміз. Сондықтан ол жұмыстың өте берер табысы, несі жақсы көрсеткіштері. Мемлекеттік қызмет жүйесінің қалыптасуында мемлекеттік қызметшілердің жана айтып жатырмыз, кәсібилігі мен қатар әдеп нормаларын сақтау маңызды ғой. Қалай дегенмен тәрбиелі болу керек қой сайып келгенде. Әрине. Енді осы бағыттағы жұмыстарды жақсарту үшін бүгінгі қазіргі мына жаңа Қазақстан дәуірінде қандай жұмыстарға екпін салған дұрыс? Бұнда мысалы мен мемлекет қызметшісімін деген адамның әр адамның өзі тәртібі, оның іс-әрекеті мінсіз болу керек. Ол басқа адамдарға үлгілі болу керек. Әрбір мемлекеттік қызметші әдеп кодексін, одан жаңағы мемлекеттік қызмет жөндегі заңның қағидаларын, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекет жөндегі заңның талаптарын бұлжытпай орындауға тиіс. Олар соларды, оларға міндеттелген. Сосын мемлекеттік қызметші өзінің
қарапайымдылығы мен жоғары білімі мен әділдігі мен үлгі болуы қажет. Азаматтармен жұмыс барысында сыпайылық танытып, елінің мүддесіне қызмет ететін Қазақстан Республикасының қызметкері болып саналу керек. Мемлекеттік қызметшіге қойылатын ең басты талап ол мынау халық пен мәдениет мүдделерінің алдындағы жауапкершілігі. Жауапкершілік бар жерде халықтың жаңағы мемлекеттік қызметке деген, мемлекеттік қызметшілерге деген сенімі артады. Ол сенім болған жерде жақсы көрсеткіш, жақсы жағдайлар болуы тиісті. Сосын айтатындай жағдай, мынау мемлекеттік қызметші өзінің жауапкершілігін, мәртебесін сезіне отырып, әдеп нормалары шегінен шықпауы тиіс. Және ең бастысы халыққа қызмет ететін естен шығармағаны жөн. Сосын айтайын деген мынау жаңағы мемлекеттік қызметшілер өз міндетін атқару барысында әдеп кодексінің талаптарын жігерлі түрде түсіне отырып, біздің мынау кәсіби мемлекет аппаратына өз тиісті үлестерін қосады деп сенемін. Рабиға Құсайынқызы бүгін хабарымызға қатысып, мынау мемлекеттік қызметшілердің әдебіне қатысты, жалпы жауапкершілігіне қатысты, мына өздеріне жүктелген міндетті абыроймен мінсіз орындау үшін қандай болу керектігі туралы ардагер ретінде, мына әдеп жөніндегі кеңестің мүшесі ретінде пікір пайымыңызды айтып бергеніңізге көптен көп алғысымды айтамын. Хабарымыз осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған әдеп жөніндегі кеңестің мүшесі, Қарағанды облысы бойынша прокуратура органдары ардагерлер ұйымының төрайымы Мұстафина Рабиға Құсайынқызы. Келесі эфирде жүздескенше аман болыңыздар.